Сәлеметсіндер ме, балалар? Сәлеметсіздер. Жақсы, балалар, сабағымызды бастамас бұрын, көңіл күйлерімізді көрсету үшін мына жерде психологиялық дайындықты жүргіземін. Ол үшін тақтада тұрған сөздерді бірге оқиық. Жақсы, балалар. Балалар, жаңа сабақты бастамас бұрын, мен бірінші сендерге үй тапсырмасын тексеріп алғым кеп тұр. Ол үшін бізге WordWall қосымшасы көмектеседі. Мына жерде көріп тұрғандай, сәттілік дөңгелегін мен айналдырамын, сендерге кездейсоқ сұрақтар түсетін болады. Сол сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Әнжу, тұра ғой орнынан. Әнжу, саған компьютер дегеніміз не деген сұрақ түсті. Компьютер дегеніміз не? Қандай құрылғы? Электронды. Электронды құрылғы. Ол не істейді? Қандай қызмет атқарады? Бізге басқа бізді, мысалы, біз одан жұмыс істей аламыз, біз одан ақпарат аламыз, тағы басқа біз жұмыс істеп, одан өзімізге керек нәрсе аламыз. Аха, ақпаратты не істейміз? Ақпаратты өңдейміз, сақтаймыз, иә? Жақсы, келесі. Еркеназ, тұра ғой. Компьютермен жұмысты аяқтаған кезде не істеу қажет? Компьютермен жұмысты аяқтаған кезде біз әрқашан өзіміздің ұмытқанымызды көзді шаршатпау үшін және де өзімізге жаттығу жасау керекпіз. Жақсы. Келесі. Ислам, тұра ғой. Компьютердің қауіпсіздігі дегеніміз не? Біздің ұмытқан вирустау керек, және осы компьютерде бірнеше уақытта сайын өзіне көзге анау. Жаттығу жасау керек, бізді көзімізді салмау үшін. Және осы отырған кейде аяқтарымен қолды бір шақырып тұру керек үшінсінді. Жақсы, өте жақсы. Келесі, Азамат, тұра ғой. Азамат, неше минут сайын көзге жаттығу жасау керек екен? Компьютердің алдында отырған кезде, әр 30 минут сайын көзді демалтып, жаттығу жасау керек. Жақсы. Келесі. Нұртай, тұра ғой. Күйіп қалған кезде қандай көмек көрсетіледі екен? Күйіп қалған кезде адамды суық суға салып, күйген жарамды Жақсы. Келесі. Мөлдір, тұра ғой. Егер компьютердің ақауларын көрген жағдайда не істеу керек екен, Мөлдір? Өте жақсы. Отыра ғой. Келесі. Әдемі, тұра ғой. Электр тоғымен зақымданған адамға қандай алғашқы жәрдем көмектесуге болады? Жақсы. Келесі. Бекжан, тұра ғой. Компьютерде ұзақ жұмыс істеу барысында денсаулыққа қандай зиян келтіреді? Біз компьютердің алдында ұзақ уақыт отырсақ, біздің көзіміздің көруі жаманбайды және омыртқамыз қисаюы мүмкін және ол өзіміздің денсаулығымызға зиян. Өте жақсы, отыра ғой. Келесі, Дамир, тұра ғой. Компьютердің алдында балаларға қанша уақыт жұмыс істеуге болады отыруға?
Жақсы. Отыра ғой. Енді бізде Дилназ ғана қалды, иә? Дилназ, көзді шаршатпау үшін қандай жаттығулар жасау керек екен? Біз көзді шаршатпау үшін көзімізге андай жаттығу жасау керекпіз. Ең бірінші біз көзімізді жоғары көтереміз, сосын солға барамыз, төмен және де оңға барамыз. Солай 4 рет жасаймыз. Сосын көзімізді бірнеше рет жыпылдатамыз. Өте жақсы, отыра ғой. Балалар, үй тапсырмасына барлығымыз дайындалып келіппіз, иә? Жақсы. Балалар, енді мына жерде бізде суреттер берілген. Бұл суреттерге қарап, нені көріп тұр екенбіз? Еркеназ? Мен осы алдымыздағы көріп тұрған нәрседен, ең бірінші көріп тұрған нәрсе, ол иілгіш магниттік диск. Иілгіш магниттік дискіні көріп тұрсың. Тағы нені көріп тұрмыз? Жақсы. Бекжан айта ғой. Мен көріп тұрғаным ол USB флешка. Жақсы. Әдемі. Сен не көріп тұрсың? Мен көріп тұрғаным. Өте жақсы. Ал бұның барлығы қандай құрылғылар? Азамат? Оның ішінде әртүрлі ақпараттар сақтау үшін арналған. Өте жақсы. Ақпаратты сақтаушы және тасымалдаушы құрылғылар. Демек, біздің сабағымыздың тақырыбы қандай? Өте жақсы. Ал біздің сабағымыздың мақсаты қандай деп ойлайсыңдар? Біз нені білуіміз керек? Еркеназ? Жақсы. Балалар, біз сабақтың тақырыбын аштық, е? Ақпаратты цифрлық тасымалдаушылар. Яғни бұл тақырып бойынша қысқаша видео көрейік. Ұзақ ғасырлар бойы жалғыз ақпарат көзі қағаз болды. Ал 20-шы ғасырда ақпараттың цифрлық тасымалдаушылары пайда бола бастады. Олар бірнеше топқа бөлінеді. Иілгіш магниттік диск. Оған дисктер жатады. Дисктің көлемі бірнеше мегабайттан тұрады. Олар 1970 және 1990 жылдар аралығында қолданды. Көлемі жағынан аз ғана ақпарат сиятын болғасын, олар қолданыстан шығып қалды. Ленталық ақпарат тасымалдаушылар. Олар өте жұқа магнитті лентадан тұрады. Оларға таспалар, аудиотаспа және видеотаспа жатады. Көлемі бірнеше мегабайттан бірнеше гигабайтқа дейін барады. Оптикалық диск тасымалдаушылар. Оларға CD, DVD, Blu-ray тасымалдаушылары жатады. Көлемдері бірнеше гигабайт болады. Тағы да бір дисктердің түрі қатқыл магниттік диск, HDD Hard Disk Tray немесе Winchester. Компьютерде негізгі есте сақтау құрылғысы. Көлемі үлкен бірнеше гигабайттан бірнеше терабайтқа дейін. Қатқыл диск ішкі және сыртқы болып екіге бөлінеді. Жүйелік блоктың ішіндегі қатқыл диск ішкі құрылғы деп есептелінеді. USB флеш жинақтауыш. Көлемі бірнеше гигабайттан тұрады. Олардың микро, макро деген түрлері бар. Бұлар өте ыңғайлы ақпарат тасымалдаушыларға жатады. Ақпаратты технологиялар дамуына байланысты сақтау құралдары мен тасымалдау құралдарының сыйымдылығы жылдан жылға артып келеді. Қазіргі кезде ақпарат тасымалдауға тасымалдауыш құрылғысын алып жүрмесе де болады. Қазір арнайы жадтар бар. Олардың орнына электронды пошталарды немесе әлеуметтік желі қызметтерін пайдаланса болады. Керек кезде сол жерде интернет арқылы шығып, керек ақпаратты жүктеп алуға болады. Жақсы, балалар. Мына жерде біз нені білдік видеодан? Еркеназ? Бұл видеода біз ақпаратты тасымалдаушылардың бірнеше түрі бар екенін білдік. Өте жақсы. Ал енді балалар, жаңа тақырыпты меңгеру үшін, бекіту үшін сендерге тапсырма ұсынамын.
Ол үшін сендердің ұялы телефондарыңа мен сілтеме жібердім. Яғни Word Wall қосымшасының көмегімен мына тапсырманы біз орындайтын боламыз. Барлығымыз телефондарымызды қолымызға алып, жаңағы сілтемеге кірейік. Балалар, мына тапсырманы орындаған кезде берілген суреттер мен ережелерді сәйкестендіруіміз қажет. Балалар, тапсырманы орындап болса, бұл жерде сендердің аған есімдерің шығатын болады. Жаңағы сендер өздерің тапсырманы орындап болғаннан кейін нәтижесін көре аласыңдар ұялы телефоннан. Енді мына жерде сендерде үстелдердің үстінде бағалау парағы орналасқан, барлығында бір-бір беттен е. Бұл жерде бірінші тапсырма жаңағы үй тапсырмасы болатын. Үй тапсырмасына барлығымыз жауап бердік. Бір бал деп қоямыз е. Одан кейінгі екінші тапсырма суретті сәйкестендіру. Бұл кестеде барлығымыз неше сұраққа жауап бердік, сол бойынша санын жазамыз. Түсінікті ме тапсырма? Бағалаймыз өзімізді. Бірінші, екінші кестеде. Балалар, бағалау парағына жаңағы бағамызды, балымызды жазып болсақ, енді келесі тапсырмаға көшейік. Мен мына жерде барлығыңа практикалық тапсырманы таратамын. Тапсырманы мұқият қараймыз. Бұл бізде жұптық жұмыс, яғни жұбымызбен бірге ақылдасып орындаймыз. Е? Қарап тұрсаңдар, әр қайсының кестелерінде, яғни тапсырмаларында әр түрлі ақпарат тасымалдаушылары берілген. Осы ақпарат тасымалдаушылары бойынша біз презентация жасаймыз. Яғни бұл презентацияда не болуы керек сендерде ережесі тұр. Яғни презентация бір слайдтан тұру керек, оған WordArt мәтінін кірістіреміз, презентацияға міндетті түрде сурет қоямыз, жаңағы дизайнын көркемдейміз, және ауыстырылымын жасаймыз. Түсінікті ғой? Олай болса тапсырмаға кірісейік. Өте жақсы балалар, барлығымыз тапсырманы орындадық. Енді әр жұптан бір баладан қорғау керек. Е, мына жерде сендердің жұмыстарыңды маған келді. Енді осы жұмыстарыңды ашып, тақтаға шыға ғой. Кім қорғайды? Еркеназ ба, Інжу ма? Еркеназ қорғайды. Жақсы, шыға ғой. Біздің тақырып үлгіш магниттік диск. Үлгіш магниттік диске оған дискеттер жатады. Бұл дискеттердің көлемі бірнеше мегабайтқа ғана тұрады. Олар 1970 жылдардан бастап 1990 жылдарға дейін таралды. Өте жақсы. Отыра ғой орныңа. Жақсы. Келесі жұмыс менде тұрған. Так. Бекжанның жұмысы екен. Бекжан мен әдемінің. Бұл жерде кім шығады? Бекжан шығасың ба? Жақсы, орнынан тұра ғой. Біздің тақырыбымыз қаттау магниттік диск. Қаттау магниттік дисктің бірнеше түрі болады. Хард драйв және винчестер болып саналады. Онда бірнеше гигабайттан бір терабайтқа дейінгі памет болады. Жады болады, е? Жақсы, өте жақсы. Келесі жұбымыз Азамат және Ислам. Бұл жерде бізде тақтаға кім шығады? Азамат шыға ғой. Азамат, сендердің тақырыптарың қандай? Біздің тақырыбымыз USB флеш жинақтауыш. Бұл өте оңғайлы және кең таралған
юзи ақпарат тасымалдаушы. Осы USB флеш жинақтауыш ол бірнеше гигабайттан тұрады. Және оның түрлері микро және микрос және макрос деген түрлері бар. Макро SD. Жақсы, өте жақсы, орныңа отыра ғой. Енді балалар, барлығымыз жаңағы өзіміздің жұмыстарымызды қорғап шықтық. Енді жаңағы бағалау парағын аламыз да. Бағалау парағы сендерде жұптық жұмысты бағалау деген тұр. Жұптық жұмысты бағалау. Яғни бұл жерде мына отырған бірінші жұп екінші жұпты бағалайды, екінші жұп үшінші жұпты бағалайды. Яғни жаңағы сендердің презентацияларың бойынша бағалаймыз. Балалар, бағалап болдық ба? Жақсы, енді тақтаға қарайық, бұл жерде бағалау критерийлер тұр. Яғни бүгінгі сабақ бойынша сендер қанша бал жинадыңдар, соны есептеп шығайық. Жақсы, олай болса, мына жерде көріп тұрғанымыздай, 15-тен 18 бал алған, яғни 5-тік баға алған балалар қолымызды көтерекші. Өте жақсы. Ал төрттік бағалған балалар бар ма екен бізде? Жоқ. Өте жақсы.